Ахшам шерифлеріңіз қайырлы олсын, үрметлі телесердилер. Эфирде «Юрт нефесі» программасы. Үрметлі ветандашлар, Қырым татар әдебиятымыздың инжеліклері бүгінде-бүгін актуал меселелерден бұрыдыр. Ишбу меселелеріні теренче өгренмек үчін студиямызға Қырым Федераль университеті филология институтына баққан Қырым татар филология кафедрасының доценті, филология ілімлері намзеті Айше Оджа Джемилеваны теклеф еттік. Айше Оджа, студиямызға хош келдіңіз. Сәлем алейкум, Оджа, сау қолыңыз. Алейкум сәлем. Айше Оджа, сіз енді аман-аман белі әдебиятчы оларақ беллісіз. Мына сіз әдебиятчы оларақ, бүгінгі біздің әдебиятымыздың алы ақында не айтып олар едіңіз? Әлбетті, әдебиятымыздың алы пек оқадар мұшкүлді дегіл айтмаға мүмкін. Чүнкі, мына бұл арзы мәжмуаларда, ненке жан чышы журналларда, жинтықларда чыға яшылар, икейлер, шиырлер, бовеслерді язалар. Ама әлбет бұны да қайды етмек керек, шиырет несір әсерлерге баққанда, несірге баққанда, чоқча ілерлі ве чоқча инкішаф еті. Бұның да белкім бір инжеліклері бардыр. Язған инсанлар өзлері бөле ілхам келгені дұйып язалар. Шиырлеріні? Шиырлеріні, шиырлеріні. Ямына бұл ұмумен алғанда әдебиятның вазифесі неден ібарет? Мен білесем, біздің әдебиятымыз да әр бір әдебият кебі, әлбет бөле бір ұмуми әдеби әсінаста инкішаф еті, әлбетті әдебиятының вазифесі бірінші бұл инсанға, оқуыжыға бөле бір рухи, қуванч, насылдыр дұйғылар бермеге. Әлбетті әдебият әр вақыт жеметті олған, халқымыздың тарихында олған, халқымыздың өмірінде олған вақаларға сеслене, шу әсерлер бойынша, шу әсерлер де аксетле. Мына бұл біздің, яғни біздің бүгінгі яшайышымыз, илеріде 50 жылдан соңра базы бір языжыларының әсерлерінде мұтлаға акс олынажақ мұ, яда йоқ мұ? Әлбетті әде өже. Мен берлесем, белкім біз біршілер сон ұзақтан бақып, енді қартлықымызда қатырлап, белкім біз біршілер язармыз. Яшыларда, әлбет, бұй әпсі бізім тарихымыз. Бізім енді қат жылмында, 30 жыл девамында яшаймыз ем, бөле... Қайтқанымыздан соң, да? Қайтқанымыздан соң, емінді Қырымда, 30 жыл девамында енді яшаймыз. Ве әлбетті бұларды әпсі мен білесем, бірде бір кітапқа, бірде бір әдеби әсерде акс олынур. Чүнкі халқының өмірі дайма бірде бір әсерлерде, бір ерде қатыра оларақ бөле қалажақ. Әлбетті енді анда да өз инжеліклері олажақ, башқа деверлерінен қиясласақ, ама мен білесем земаневи деверге біздің мұна бұл шымдықы яшайшымыз, шымдықы жеметте олған әсінаслар, әбісі өз әксін тапар әдебиятта мұтлақ. Ойлы өмітте олайықты. Мен білесем мұна әлі олырмыз қызмет оса. Яшылар деп айттыңыз. Бүгінде-бүгін яшылар, яш партия дегені, олар кітап оқиылар мұ, йоқ мұ? Білесі дейді, мен білесем, олар кітап оқиылар. Ама оларға олі бір кітап керек, оларын бөле бір тепрендірген, насылдыр оларға яқын дұйғылар. Мұна кене сағылсындай ма, әрвақты айтам, Тайыр Халиловның бір қайық үшінде деген әсері бары, бөле қыз оғылан, оларының досты бер-бер үрелер кезінелер, оғылан қызын енді севмеген ақында жесәретленмей айтмаға, насылдыр бөле бір айнеджі бір шей тұшынып тапа, қайықын авдара қыз қала. Сон, мұна бұл әсеріні оқығанда, әлбет тәлебелер пек бөле бір әйжанланалар. Қызлар белкім қызының тарафын тұталар, оғланлар белкім оғлан тарафын тұталар. Демек, мұна бұле дайыми мевзу. Достлықта бозыла, севгеда бозыла. Демек, тәлебелерінен мұзакере еткенде бөле бір фикірге келеміз. Герсен қызын. Чешіт түрлі себеплер ола, енді севмесін, бегенмесін, сен
жесарет топламақ керексін, ве көзіне бақып, ашық айтмақ керексін. Мен башқасын севдім, еді мен сені севмей, насылдыр. Әлбет бұл қиын, ама болей айны жілік япып қызын алдатмаға, әлбет бір вақыт олмас. Оның үшін бұл кебі севге мевзусы олсын, достлық мевзусы, ве мұна бұл сұргүнлік мевзулары, білемісі Эрвин Омеровның екелеріні. Пек болей бір фаал тәлелетелер, ве бегеніп тоу қилер. Ве бәлкім оге аз кечеріме, тержеметмеге де севелер бойында келеджек. Бұл елерді бақаджақ меселелеріміз, оның үшін азы чүрсім тоқтайық, мұна берді бақыңыз. Севге ақымда айттыңыз. Сізің тевселеріңіз әбетті файдалы. Әмде доғыры, чүнке керчектен де адамлар арасында болей бір севгі, яда бір дұйғы ғайып олғанындан соңра, олардан бұры жесаретлік тапып, мұтлаға бұ ақта айтмақ керектір. Мұна бұ ерде мен мұтлаға дұққат желпеттіре жекедім бізің, мен белесем бізің яшылар да баға. Олар дайма бойле, өмірлерінде бойлы қайдеге бойсынып, яшамақ кереклер. Доғыр майшы өзі? Әлбет, әлбет. Енді сен өзіні ұрмет етмек керексін, чүнке башқасыны бір вақыт алдатмаға олмай. Ер бір ялан чыға, ерте кеч ер бір ялан чыға. Не керек бір кемсен алдатмаға, вен насылдыр бөле дұйылмай жақ, гізлемеге бұшайын. Оның үшін яқшысы тәлебелерге де айтам. Яланның өмірі қысқа. Тез айтасыз, ве құтласыз ошыден. Әбет оқиын, ама боле қызының жанын ағыртмаған асылдыр әселет. Сон о белі ола, сон белі ола әселет Абдулла Хайықын чеверген. Мұна бұ екені айтамды пек бегеніп, ве боле бір тәфсилятлы тәлел әте едік. Ер бір группа, боле бір мерақлы. Чүнке айталар, өмір деді оле шилер ола. Яны оларыны не мерақландыра, омырды олып кечкен ши, ве олар мұна бұл вазиетіні өзіне насылдыр боле бір кейіп баққаны кейіп. Яқын алалар. Өзлеріне яқын алалар, яны өзлеріне тенгештірелер. Насыл, мен бұл алдан насыл өзімні тұтар едім, мен не япар едім, ве иләқри. Бөле меселелер. Мен берлесем, тамам бұзың яшайшымызға яқын олған меселелеріні аксеттірген әсерлер, тәлебелерінің дұққатына да желп еттірелер, я? Әбет, яшыларының омыры, яшыларының омыры олсын, айтық, кене сұргүнлік мәузусы олсын, чешіт ерлерді. Мұна бұ, кене шу екеге қайттым бір қайық үшінде, анда қыз, мұна бұ яланыны білген сон, тек бір шамар ұра, ве ақылап кете. Аңлашыла. Тәлебелер дейлер, о, мен оны оле бір айтыр едім. Шамарлар едім. Шамарлар едім. Оле бір лафлар айтыр едім. Чүнке мұна бұ әпсі екленілмеген. Яқын алалары. Дейлер, о, одан шамар орды, оңа шамар дегіл, оны яқшаты бұрмағы керек. Мен оңа кешіт. Ама қыз оғланға баққанда өзін қолға тұтты, айтты. Оңында дан оны қабатлай, сенің юрышың-турышың ялан. Демек, біз әнді, Мойлев бұны көстермейді, Айра Халилов, біз әнді түшінеміз белкім башта да болей бір яланшықлары олғандыр. Бір керек. Бойлі алға рас кегендір о. Соны топлашып, мұна болей шеге кечіреве. Ажынақлы бір шеге. Мен белесем, біз тәлебелерінен бірабер болей тұшындық, болей оғлан керекмей. Оның үшін... Кімсеге рас келмесін, олей оғлан. Яқшысы, қыз демек, пек доғыры япты. Қызының әрекетлері доғыры. Алла еркезге қайырлы қысмет берсін, олем Айша өзі. Әбет. Айша өзі, белі оғланы кебі сіз бүгінде бүгін тердеме меселесінен оғырашасыз, олем. Әмде мен белесем, мұна бұ, сізде бар бөлі бір имкен, бір қач тердемені алып, оз ара қиясламаға. Оле, мұна бұ ақта не айтып олыр едіңіз? Тәржімелер ақында, мұна сұшымды 3-й курс тәржіманық әмелеті япалары. Біблесіз, мен мұна бұ ішлеріні ер бұрыны оқыдым, век керчектен де құвандым, біз түшінеміз. Олар белкім дерсті насылдыр айтамыз, көстерінің соз білгілерізді. Біз экстартынадырлар, я? Біз қайдан білеміз сізің башыңызда насыл фікірлер. Әбет, көріне базыда бір көзлеріндейін, жевапларына бір шей, ама әбір толысынен өзлерін білгілерін көстермейлер. Не үшіндір көстермейлер? Мұна бұл яшыларға, мұна бөле шей, өз білгілеріңізді орыс позициясына, позицияңызың таздықламақ көстермек керек. Ве олар, білесіз, яқшы тәржіметтер. Кене мұна Тайыр Халилының әсерлеріні берген әдік, ербірне индивидуалі бөле вазифе.
яхшы тәрҗемәтләр дуйдылар. Рус телендә яхшы. Кайсы телдән кайсы телгә тәрҗемә итәсез? Без аны Крым татар телендән рус теленә тәрҗемә иткән. Әдә ко Крым татар телендә язылган таләбеләр рус теленә тәрҗемә иткән. Әдә ама сез әйткән менә бу чешит вариантларын, мисалы оларак Бахчисарай чешмесе, Бахчисарайский фонтан Пушкинның әсәре. Аның бер хаҗ тәрҗемәсе бар. Османах Чохрахлының бер кысмы бар шундый холымызда, Шевшемизаденең. Ама махсус бездә оле эшләрнен оқрашмадық, чөнки білесіз, анда Османах Чохрахлының өзінің набуле бір лексикасы, оларын терен өгренмек керек, мына бу қиын сөзлер, башта қолданған қиын сөзлер. Я о 20-нче ғасырның башларында. 20-нче ғасырның башларында ялған тәрҗемәләр. Әбет о заман қолданған лексика бүгінде бүгін бізлер үшін оле бір көтергісіз. Чөнки талебелерин қорқузмамак үчүн біз элбет башта более бар илерди стеселер элбет более ишлернен оғрашалар. Ама шынды мен аңнаганыма көре, олар мына бу Юсуп Болаттын романлары болсун, Шамил Элединдин романлары болсун, оларны более бар зевхнен оқып талилетелер, бегенелер мына бу ишин. Оның үчүн біз мына бу жолнен кетемиз. Инкишаф бізде более ола. Талебелер бегенип оқыйлар, талилетелер, біз музакере етемиз. Ама элбет тержиме мына шынды кырым татар ве англис тили ачылат. Ачылды я бізде, мен білесем, мына талебелерге пек яхшы вазифе олар, олар енді уч тілде тәрҗемә етерлер, ве мен білесем, бұда оларға пек яхшы тәжірибе олар, ве мерақлы олар. Я мына айтып кечтіңіз, қырым татар тілінден рус тіліне тәрҗемә етерлер. Аксыне тәрҗемә етмейлер ме? Аксыне да тәрҗемә етерлер, белі бір махалелерні рус тілінден қырым татар тіліне тәрҗемә етерлер. Насыл үшлюпте тәрҗемәлер? Сізлер айрасыз, айры бір әдеби тіл олсын, яда бұл ресми тіл олсын, илми тіл. Мына бұл жеттен, йоқса да бұл үшінші курс талебелеріне біраз ирте жедір, я? Білесіз, біз мына бұл әдебиятына өгренгенде, мына бұл икея жанрын тәлелеткенде, әр вақыт бір айтамыз. Мына бөле, мысалы оларақ, Насылдыр газетін махалесі ве Тайыр Халилдың икеясы. Сіз оларына айны бір сөзлер қолданасыз? Жоқ, әлбет, газет махалесінде бөле бір үслюбі башқа, официаль. Более бар весикалар услубы, кене мына очерк. Очерк ве икея арасында насыл фарк. Талебелер оны тапалар очеркте более халқағыз ярата жылғы қуланмайы ве бам башқа услубы. Чүнке очерк белі бір реаль омырды яшаған инсан ақында языла ве о тек оның омырын акс етмек керек. Ама икеяде айны шу адам ақында икея ясылса, әлбет икеяде о белгім бір кемсені север, белгім бір кемсені чешіт түрлі демек мұна бұл икеяде ем башқа сөзлер қуланыла, ем башқа услубте. Услубын айралар. Машалла, айрсалар бұл көзел кеттектен де бізлер базада талебелерімізні білмейміз. Білмейміз. Оның үшін әр вақыт айтамыз. Білгілеріні көстермеге тырышыңыз. Оқисыз, пек яқшы. Ама ожаға жевап бергенде, яда язма шекілінде, яда болі ағзави шекілде, епсі білген шелеріні айтмақ керек. Оңа көре ожада сізге вазифе берер ве іш тұтар. Доғыры ма? Севиесіні білмек керек. Яхшы, сағы олыңыз. Али жена бір іш бежересіз. Доғырысын айтқанда, сағы олыңыз, айшы ожа. Сізін талил еткенлеріңіз еркезге белі, еркез бегеніп діңней. Сізін талил еткенлеріңізіні. Оның үшін бізлер яваш-яваш мына бұл тәрҗемәлернен оғрашқан заманда бұлі бір милли медени хусусиетлер деген ши бар. Мына, яғни бір тілде бұл ши бар, екінші тілде ве халықта бұл предмет біле жоқ. Мына бұл ерде бұл меселені насыл етіп чезмек керек, насыл елыны тапмақ керек. Емде бізім менлігімізні, бізім қырым татар халқымызның бөлі бір али жанаплығы дүлберлігіні акс еттірмек үшін. Насыл тимсаллер қулана? Символ дейлер, я оңа әдебиятта? Символ, мүлкін қырым татар тілінде да. Бұл ақта, идеология, бірінжіден милли, медени хусусиетлерге башта бір реалия кірейе. Бұл демек бізім Чеберек олсын, Хайтарма олсын, мына түнеуін азырланғанда Мақсұт Сүлманның Хайтарма айкесіні рус тіліне шиырны бағышыласы, рус тіліне тәрджемесіні оқыдым. Ве әлбет анда да тоқтамайып Хайтарма, Хайтарма. Демек Хайтарма бұл енді бір тілге тәрджеме етілмей. Айны оле чоқ сөзлер боле. Ама шу тілде олмаған
сөзлерін, реалияларын, мисалы олара, Қырым татар тілінде, мұна біз кене айтқанадық, Тайыр Халинов есілге қоқысы. Мен, мисалы олара, диссертациямда язғанда, базилик қолантым, запах базилик. Ама біз білеміз, украин тіліне тәржіметілгенде, василке. Мұнда да білесіз, мен сон оны тәлелеттім. Мұна бұл василек, бізді кефесілген, оларда кеф василек. Чүнкі, егер біз базилик айтсақ, Болар чешіт түрлі өсімліклер. Чешіт түрлі. Василек бұл кесілген бұл чешіт түрлі өсімліклер. Ама білесіз, анда бар оларының... Не мана олар василекіна қуланалар. Архетип. Дешкені, мұна бізде фесілген архетип олса, әвел әзілден, тойларда, дуваларда, азбарларда, хоқсы, яқшы, хош, дойғу берен асылдыр. Мұна фесілген хоқсында да не үшіндір сейте ағаға қарт, оғылына... Евде оскен фесілген елі. Не себептен? Чүнкі о фесілгенден оғлан ордуда ала о мектупын бабасын қолларын қоқысы келі. Чүнкі маңа пек яқын. Ев қоқысы, я? Ев қоқысы. Ев қоқысы. Бабасы қоранда ев қоқысы. Ама білесіз, мұнда да басы да бір. Чүнкі мұна бұ базилик, олар тек тәржімесі. Ләкен мұна бұл архетипік функциясы әвел әзілден сақланып қалған. Халқының қатарасында олған. Мен де аңнадым, не үшін василек, фесілген василек. Чүнкі фесілген ве василек чоқтан әр бір халқының өз меденетінде пейда олып, болы бір функциялары бір. Оның үшін болы. Әбет бізге текаран яд келі, ама мұна бұл шыны тәржімалар әр вақыт козогіне алалар. Айша өжа, мұна бұл тәржімелер, олар насыл алда кечірілген әділер? Мұна юқарыда айтып кештіңіз, мұна бұл тахие аққында меселені айтып бітірсеңіз, яқшы олар еді. Мұна бұл дженгтен әвел япылған тәржімелер, біз тәлебелерінен шымды оқаймыз, тәлелетеміз, ве әлбет олар пек аңлайшылы тілінен. Тәржімелерден қорқмаға керек ме? Олсын рус әдебиеттен, башқа әдебиеттен, мен оларын аңнамам, ядан асылдыр. Йоқ, бізім языжыларымыз пек юксек севиеде, пек яқшы тәржіме еттілер. Мұна бұл нені мен айтмақ істедім тахненен, мұна бұл шапочка, о реалиеде гіл, ади бір сөзі, шапочка, шапочка, шапке деме геді мүлкін, шапке десен, оенді реалия олмайжақ. Ама Абдулла Лятизаде, мұна бұл начинай шапочка, геджелік тахье демек. Тахьені насыл вазифесіве шапочкан. Шапочка осы абада келе бірші. Ама мұна бұл тахье бірінжіден қартлар оны башына кие бірінжі. Екіншіден белкім гежеге оңайтылы ола, ве үшінші намаз қылығанда вейляхре, вейляхре демек. Мұна бұл әді сөз реалияға чеврілді тәржімеде. Ама мұнда тек еркек кіші аққында ла кесетілгенде. Егер біздер қадын аққында айтажақ олсақ, Едік, мұнда бізлер мен берлесем тақие деген сөзіні іш құланып оламаз едік. Йоқ, әлбет. Не себептен? Мен берлесем мұна бұл ал, бізім түркі тілер род категориясы деген ші йоқ бізде. Әлбет. Өле ма? Шу себептен бізде әпсі предметлер, олар бөле бір жыныс айрылуы. Яни тақие дегенде бізлер аманчық, біз тасабур етеміз еркек кіші. Ақында лав кеткеніні. Қадынлар ақында айтажақ олсақ, мұнда әксіне, мұнда тахие дегілді, яулычық, я да насылдыр бұр марама мен берлесе. Марама, фередже деп тәржіме еті, ішіп шемезаде, набу, фередже, башларында фереджелер деп біяс болешті, ортынме. Бөле бір ең популяр тәржімелер, ең мерақлы, талебелерді мерақ доғырған тәржімелер сұрасында әңгі бірлеріні қайдетіп олар едіңіз? Біз мақсус, мұны бұл мен оқыған фендлер мақсус тәржімелерінен бақылы деген. Ама мен мерақландырмақ үшін, тәлебелерге мұна бөле севге ашыламақ үшін тәржімелеріні қоланам. Біз мұна бұл Бақшы Сарай Чешмесі әсеріні тәлелеттік ханның, мысалы олар ханның образы, русча белкім оңда насупил брови, Қырым татар тілінде хашларына чатып. Чүнкі мұна болы мерақлы. Ама Чеховның тәржімелерді пек мерақлы. Тевсие тәмеркезге оқымаға. Чүнкі рус тілінде оқысын, күлесін, налим олсын, башқа әсерлер олсын, икелер. Ве Қырым татар тілінде да айны олы дұғылар оқыжыда ола. Оқыйымыз бегенелер, ама мақсус тәржімелеріні тәлел етмедік. Чеховның әсерлеріні кім тәржіме етті? Нұшымды... Ибраим Бақшыш, Ибраим Бақшыш тәржіме еткен әді ве башқа, башқа языжылар шымды айтып олмам. Чүнкі Чеховның тілі бұл пек болы бір мерақлы, емді мен берлесем оны тәржіме етмек үшін
Были бы джесурли колмах керек мой любимый олема. Бед, хамелеон насылы. Да, он у него бутон дульберлигана. Бед. Охуй джуга ед казмек, и чё нам дабай, я бы талашмах керек мне белесем. Бед, я мы на бу айтык кечтык осымликлер джеттен, бу бізым халқымызға айт олған фесілген. Я сонке вағытлары юмшан ото деген отыда хайдетіле. Я айванлар арасында, хушлар арасында. Бізім олсын тюрки халқларына, тек қырым татар халқларына дегіл. Оле бір тимсаль бар мы йоқ ме дебиятта? Ну, мына мисал оларақ кене Украина ребятынан мисал кетем, оларда лэлэка бары, мына бу турна, турна ола, турна бізде оле бір тимсал олмай. Ама бізім белкім, мен терчим еткенде, мисал оларақ, олсын боле бір орленок олсын, мой орленок или мой орлик. Руслар айталар баласына мой орлик. Элбет, біз хрым татар тіліне терчим етсек, айтымыз менім харталым. Чөнки біз қарталшығым айтмамыз. То есть бізім аңламызда бала енді демек өскен. Боле кемалатына еткен, мына боле текаран башқа мана береміз. Бізлер де қартал деген сөзіні қуланамыз балаларға незбетен. Балаларға менің қарталым, мен белесем үлкен қуын. Қартал деп. Мен белесем үлкен. Чөнки баланы өстіреміз бұны айтқанда аңнасын. Мені өзім дүния бақшым бар, оның үшін мен боле теклиф етем. Белкім боле, чөнки балаға сен менің қарталым айтсан, о озны боле бір буюк күче тұта, буюк есеті, озны буюк есеті. Мағрур боле бір. Мағрур дуя, мағрур дуя. Мұны бұ Изергил Хартие, анда мағрурлығыны Айдар Осман терчиме еткен еді. Ода пек яқшы терчимесі, веблесіз боле, әдебиетінен оқырашмаған, анда мұнда барған танышларға айтсан, ике етсен, мерақланалар. Насыл етіп, вай, бізде оле тәрджімелер бар екен, әбет бар, бізде чоқшы бар, тек оқыма. Мына бұны мен берлесем, біздер мұтлаға сеслендірмек керекміз. Чүнки насыл да оса, мына бұл оқымақ мерағы ғайып ола, яваш-яваш. Бізлер егер тамам мына бұл мерақлы ерлеріне, дықатларыны желп еттірсек, о заман мен берлесем, олар мерақлана жақлар, қыдыра жақ, бет апа жақлар. Қызмет олса, ойлаймын? Әбет. Әдебиет деген ши, оның вазифелерімден бірі адамларына рухландырмақ мен белесем. Ама ойле бір есерлер бар ке адамына рухтан түшірген сөйлері. Ойле шеге рас келдіңіз мі, йоқ мы, әдебиетші оларақ? Білесіз, әлбет, біз әр вақыт айтамыз, инсанға ағламақ та керек, хуванмақ та керек, күлмеқ та керек. Инсан не, насыл шелер ола біле, бұтын омырды, языджылар оларын өз есерлерінде аксетелері. Әбет, біз базыда оқымыз, ве язықсынамыз, насылдыр боле бір дөғы олар. Ну, мен білесем, ну, мен үшін оқу о су кебі. Инсан насыл сусыз яшып олмай, мен де оле оқусыз яшып олмай. Мен үшін мына бұл бірінші курс, бірінші сефер кечкенде, бірінші сұрайым, оқымаға севесіз бі? Әлбет, олар филологлар севмеселерді, әбет севеміз айталар. Айда олсын оле, демек оқымаға башта бір севмек керек филологларға ве пек мирақлы әсі. Я оларын оқығанларым, оқымағанларымны. Оны насыл етіп тешкересіз айшы өзі? Мен оны білмек үшін, әрбір тәлебеде өз вазифесі бар, ве ағзави шекілде, мисал оларақ тәлелетелер. Тәлелетелер, әлбет план тізелер, боле сон мен, әлбет мен оны оқыдым, инжеліклерін білем, боле бір насылдыр, инже бір суал берем. Не үшін оле япты, яда насыл, әлбет тәлебе оны жевап берсе, демек, о оқыды ве аңнады. Ама ола оле... Йоқ, әші өжа, сіз суалымна аңнамадыңыз. Сіз берген вазифені оқыдыларым, йоқым, дегеніні бойле деп тешкересіз. Ама егер балалар, бізлер китап оқиымыз дегенде, сіз оларына насыл китапларына оқығаны, оқымағанына білмек үшін. Насыл елінен сұрап білесіз. Мен айтам, кені насатветствие, мұна Айдар Осман олсын, насыл эсерлерін язды, олар айталар, месал оларақ, теселі, ядыне, сечіп аламыз. Айдар Осман насыл эсерлерін язды, Шамиль Аледин насыл эсерлерін язды. Қарыштыралар, я? Ибет. Олар, ол инсанлық алы. Ибет. Насыл эсерлерін айтсалар, жанрларын айтсалар, демек олар оқыдылар, демек білелер. Ясыз мына бұл оқымақ меселесіне кегенде, тек қырым татар әдебиятынен мерақланасыз. Яда умумен балаларына оқымаға севгілері бар ма, яда йоқ ма деген меселеге дықат айрас. Әбет севге бар, бізде оле бір гүзел тәлебе Абибулаева Зейнепе, о пек чоқ, асылды
Бызым талебелер рус тілінде мен аңнадым севелер оқымаға. Рус тілінде чешіт түрлі романлар насылдыр более севелер оқымаға. Оның үшін олар оқылар, ем рус тілінде, ем қырым татар тілінде, ама әбет рус тілінде белкім чоқчадыр. Олар рус тілінде севелер оқымаға. Демек бұ енді ішінің ярысы. Талебе оқымаға севем. Бұ енді бөле бір нетиже. Оңа мына бұ қырым татар әдебиятына мирахны дұйдырмақ, насыл пейда еттірмек, яды мейданға кетірмек. Енді бұ біздің әдебият ұжаларымыздың вазифесідір. Мен білесем, сіз бұ вазифенен бөле бір яқшы дережеде, мен білесем, қолыңыздан келе. Олем, сіз өзіңіз де бөле бір кефленесіз. Ем талебелер де кеф жатадырлар, я? Ве олар білесіз, қырым татар тілінде бізге аудиторияда ике тілер рус тілінде оқыған мәселені. Буда плюс, олар енді ақылларында оны тержіме етелер, ве бізге кейтелермен боле-боле айт, қырым татар тілінде айт, не ақында оқыдың, олсын рус языжының, олсын башқа языжының, айт бізге икеет, демек енді икеет болалар ошелерін, демек аңлайлар. Олар сізге шикеет етелер ма? Мына бұ есеріні бізлер беген медік, беген ше олам дерсі? Талебелер да өзіме ұшаған. Мен чоқ сөйді етчілар, я, беген мелер, мен бұ суалыны бергенім қаселет, чүнкі бұ мен білесем бөле бір проблема, олем айшы өжа. Білесі де өжа, мен айтам, балар, сіз мына бір ашын аша бақмадыңыз, қорынышынден бақасыз, о, дүлбердегіл. Ама дамы белкім яқшы, оның үшін аңнамақ үшін, білмек үшін сен не бегенесің. Чоқша чешіт түрлі, чешіт сюжетлері, чешіт мезуларды чоқша оқымақ керек. Ана о вақыт сіз аңнарсыз, сізің кім тарихи севее, кім севге ақында севее, кім насылдыр. Оның үшін сіз өзіңіз аңнарсыз, насыл мезу сізге, юрегіңізге яқын келе. На боле. Гүзел айшы ожа, оле бір сіз. Мен тап шашып қалдымдың негенде, мұна бұ сізім қиясылағаныңызны. Бұ өле бір қысқа ел талебенің ерегіне. Сағ олың айшы өжа. Келіп яраштырғаныңыз үшін чоқ сағ олыңыз. Сізің бізің талебелерімізге, әмде сейірджелерімізге насыл тілеклеріңіз олар еді? Насыл тілеклер әлбет, біріншіден талебелерімізге, сейірджелерімізге, әркезге башта бір қави сағылық. Чүнке әлбет сағылық олса істекті олар. Ве екіншіден тыңчылық қоранталарында мұабетлік. Ве әлбетте тілімізна, әдебиятымызна ұнытмаңыз. Тұрышыңыз чоқча, мына киноларда чоқ тержіметлі. Үч олмадым кинолар бақыныз, ве оларының кино баққан сон шу есерлеріні оқыныз. Олсын рус тілінде зарар ёқ. Оның үчін мына боле тілімізні севмеге, ұрмет етмеге, ве мерақлы жаныңызға яқын келген, оңызге яқын келген мерақлы языжыны тапмаға тілейім. Чүнке бұ керчектен де бұйық бақыт. Сен өзіне мен насыл Айдар Осман севем, Айдар Халилын севем. Оның үшін мұна боле ер бір құйджы, ер бір инсан өз көңіліне яқын языжыны есерлерін тапмақ керек. Сау олыңыз, айшы ожа. Чоқ сау олыңыз. Ишлеріңізге муафақиетлер тілейміз. Құрметлі телесейірджелер, бүгінке программамыз соңына етті. Кенеде қатырлатмақ істер едім. Студиямызның мұсафыры Қырым Федерал университетінің филология институтына баққан Қырым татар филология кафедрасының доценті Айше Оджа Джемилева еді. Келіңіз епіміз ем китапны севейік, ем оқиық, ем балларымызға да оқымақ севгісіні ашлайық. Эфирде көрішкеніміз қадар сағылық нен қалыңыз.